Өскемен қаласының ескірген қоғамдық көліктері ауаны ластап, қоршаған ортаға кері әсерін тигізіп жатыр. Облыстық экология департаментінің қызметкерлері рейд жүргізіп, автобустарды газоанализатормен тексерді. Қоғамдық көліктердің тең жартысы ауаға лас газды шекті мөлшерден бірнешесе көп шығаратыны анықталып, екірі автопарк иесіне айыппұл салынды. Экологтардың айтуынша, әсіресе 2000-ші жылдары шыққан қоғамдық көліктердің техникалық жағдайы өте нашар. Сондықтан мамандар автопарк басшыларына қолданыстағы көне көліктерді тездетіп жаңартуға кеңес берумен келеді. По результатам проверок автотранспортных средств. Қоғамдық көліктердің көбі экологияға қатысты нормативтік талаптарға сай келмейтін анықталды. Екі күннің ішінде 30-дан аса автобусқа полиция қызметкерлері сол жерде хаттама толтырды. Біз енді дәл осында рейдті үнемі өткізіп тұрамыз.